Өңірдің білім саласында өзіндік орны бар облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған ақпараттық технологиялар мектеп-лицей интернатына 30 жыл. Осыны оралықта алынған асу, бағынған бейік көп. Ол туралы сәл кейінірек. Алдымен оқу ұшағының құрылу тарихына тоқталсақ. Орал педагогикалық институтының жанындағы педагогикалық лицей болып өз жұмысын бастады. 2001 жылы облыстық мамандандырылған мектеп статусын алды. Содан кейін 2018 жылы қазіргі заман ағымына сай білім беретін ақпараттық технологиялар мектеп-лицей интернаты болып қайта құрылды. Ең басты миссиясы бұл дарынды балаларды жинап, олардың дарын ұштап, элитарлы білім беруді жүзеге асырады. Біз дарынды балаларды конкурстық негізде қабылдаймыз. Оларды жаңағы бейінді бағыттары бойынша, негізінен математика, жаратылыстану математика бағыты бойынша оқытамыз қазіргі таңда. Одан басқа жаңағы ақпараттық технологиялар, қазіргі замандағы робот техника, инженерия тағы сол сияқты ақпараттық қосымша білім берумен де айналысамыз. Білім беру үрдісінде біздің өзіміздің мектепке тән ерекшеліктер бар. 7-8-9 сыныптарда жалпы білімді балалар мектептегі сияқты алады. 10 сыныпқа келгеннен кейін олар уже бағыты бойынша бөлініп оқиды. Сол бағыты бойынша, бейіні бойынша керек пәндерін тереңдетіп оқиды. Мектепте штатта 41 педагогикалық маман бар. Олардың барлығында жаңа сапалық құрамы өте жоғары. Педагогикалық шеберлеріміз бар, 4 шебер бар. Зерттеушілеріміз бар, сарапшыларымыз бар, одан басқа да жас мамандарымыз жеткілікті. Енді біздің бір жаңағы тенденциямыз қосарланған сабақ деген бар бізде. Яғни жаңағы математиканы екі сабақ қатарынан оқиды. Бұл біздің балаларымыздың терең білім алуына өте жақсы көмектеседі. Бірінші сабағында жаңағыдай үй тапсырмасын сұрайды, екінші сабағында жаңа тақырыпты мұғалім түсіндіреді деген сияқты. Сыныптағы оқушылардың санының аздығы да біздің басты ерекшелігіміз болып келеді. Біз басқа мектептердегі сияқты көп оқушымыз, біздің мектепте бір сыныпта 16 оқушыдан отыр. Бұл лицей Мәскеу қаласындағы Калмогоров атындағы физика-математика мектебімен әріптестік байланыс орнатты. Осы салаға тың өзгерістер әкеліп, ауыл балаларының сапалы білім, саналы тәрбие алуына толықтай жағдай жасалды. Білікті басшы Нәсіпқали Дәулетов негізін қалаған оқу ұшағын 30 жылдың ішінде 1000-нан астам түлек тәмамдап шықты. Оның 300-ге жуығы алтын белгіге ие болды. Бұл жоғары оқу орнының басында құрылды. Оны енді ұйымдастырушы оған белсенділік көрсетіп, оның мәнін ерте түсінген сол кездегі институттың ректоры профессор Тұяқбай Зейтұлы болатынды. Және ол соншалықты сәтті болған сол, жаңағы институттың бүкіл ғылыми әдістемелік базасын біз пайдалана отырып тұрып, сол балдардың өз қабілеттеріне, өз мүмкіндіктеріне сәйкес білім беруді жүзеге асыруды мақсат еттік. Қабілетті бала ғылыми орта сосын ұйымдастырудың әлемдік деңгейде бағытын, озық тәжірибелерді жүзеге асыруымыз. Осы үш фактордың негізінде шыннан бірден, бірінші жылақ бұл мектеп өз алдына бөлек білім сапасы жөнінен республика бойынша үлкен көрсеткішке жетті. Біздің барлығы жүйелеген бала болашақта оқыды. Ең Европаның таңдаулы жоғары оқу орындарында білім алды. Енді бұл мектепті осы 30 жылдың ішінде бітіріп шыққан талай түлектеріміз қазіргі таңда танымал болып, еліне адал қызмет етіп жүр. Солардың ішінде айта кететін болсақ, қазіргі таңда танымал ақын қызымыз Мусина Жансая, қазіргі біздің облыстың әкімінің орынбасары Нарымбетов Бақытжан, ғылым кандидаттары Ермеков Момыш, Даниал Танзенов, осындай тағы көптеген оқушыларымызды айтуға болады. 20-дан артық оқушылар Москва мемлекеттік университетінің жанында Калмогоров физика-математика мектебінің түлектері болды. Ұстазы талантты болса, шәкірті талапты болады деген даналық бар. Оқушылардың жан дүниесін түсініп, оларға дұрыс бағыт бағдар беріп, жоғары жетістіктерге жеткізіп жүрген мұғалімдердің еңбегі еселі. Құрылғалы биіктен төмендемеген мектеп-лицей білім бәйгелерінде осы шабатын нағыз дарындыларды үздіксіз дайындап келеді. Біздің жетістігіміз өте көп. Оқушылардың жетістігін атап өтетін болсақ, 2020-2021 оқу жылында халықаралық деңгейдегі Өтелбай Жолдасбеков атындағы математика және механика бағыты бойынша ғылыми жобалар сайысында өзімнің оқушым Жасқайрат Аяулым 2 жыл қатарынан үлкен жетістікпен марапатталды.
бірінші жылы екінші орын алып, күміс медальмен марапатталса, екінші оқу жылында үшінші орын алып, қола медальмен марапатталған болатын. Тақырыбы диафан теңдеулерін олимпиада есептерінде қолдану. Тағы да бір жетістігіміз, сол 2021 оқу жылында жаңа үш оқушымыз республикалық ғылыми жобалар сайысына қатысып, жүлделі орындармен оралды. Оларды атап өтетін болсақ, Жатпешова Дильназ, орыс тілі пәні бойынша жетекшісі Иманғалиева Асылзада Каженовна, және Исатаев Тарлан математика бағыты бойынша оның жетекшісі Зайраш Шанайқызы. Осындай үлкен жетістікпен оқушыларымыз ғылыми жобадан жақсы нәтиже көрсетті. Енді олимпиадаға келетін болсақ, былтырғы оқу жылында біздің 5 оқушымыз республикалық пән олимпиадасында үлкен жақсы нәтиже көрсетіп, 4 оқушымыз республикадан орын алған болатын. Атап айтатын болсақ, Халиуллин Мадияр Қазақстан тарихы бойынша 2-ші орын, Гиссадин Нұрадыл Қазақстан тарихы бойынша 3-ші орын, жетекшісі Жексенов Азат Бисенбайұлы, және қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша Құспан Гүлбақыт, жетекшісі Мұсағалиева Райла Қуанышқызы, және орыс тіліндегі қазақ тілі пәні бойынша Валитова София, жетекшісі Оразғалиева Айсұлу Мұратовна. Облыстық педагогикалық лицей болып ашылғаннан бері түлектердің жоғары оқу орындарына түсу көрсеткіші төмендеген жоқ. Әртүрлі олимпиадаларда жеңіп алған жүлде көп. Ұлттық бірыңғай тестілеу сынағының да нәтижелері көңілге қонымды. Бұл әрине ең алдымен күнделікті сабақ барысының сапалы өтуімен байланысты. Шәкірттерін білімлерімен сусындатып жүрген ұстаздар қауымы әр баланың жетістігіне ерекше қуанады. Ұлттық бірыңғай тестілеуде оқушыларымыз жыл сайын 100% үздік көрсеткіш көрсетуде. Алматы, Астана, Қалаберді, алыс жақын Қытай, Ресей, Америка, Англия да жоғары оқу орындарында білім алып жатыр. Соңғы 5 жылдық талатын болсақ, 2017 жылы 140 мүмкін болған баудан 136 балл Алина Алпысбаева дейтін оқушымыз болды. 2018 жылы 138 балл жинап Базарғалиева Нарқыз дейтін оқушымыз. 2019 жылы 140 мүмкіншілік болған 137 балл жинаған Сержанова Зарина, 2020 жылы 135 балл жинаған Аман дейтін оқушымыз. Енді 21-22 жылдары біз мектепте өзіміз болып қалды. 2023 жылы Жұрманбет Балаяр дейтін оқушымыз 135 балл жинап мектебіміздің мерейін асырған осындай дарынды, білімді оқушыларымызды атап айтқым келеді. 2023 жылы 36 оқушымыз бітірді, соның барлығы 100% мемлекет грант иегері атанды. Соның ішіне 2 оқушымыз Ресейге және Түркия еліне грант иегері атанып, мектебімізді мерейін асырды. 2024 жылы 56 оқушы бітіреді, бұлардан да үлкен үміт және сенім күтеміз жоғары балл жинайтына ОБТ-да. Талапты да талантты шәкірттердің бірі Гүлбақыт Құспан, мектеп-лицейдің 11-ші сынып оқушысы. Химия-биология бағыты бойынша білім алады. Тек бір саламен шектеліп қалмаймын. Мұнда бізге жан-жақты жетілуге жағдай жасалған. Сондықтан шығармашылық қабілетімді шыңдай беремін, дейді ол. Лицейге 2019 жылы 7-ші сыныпқа қабылдандым. Сол жылдан бері лицей мен үшін үлкен мүмкіндіктер мекеніне айналып, көптеген жетістіктерге қол жеткіздім. Соның ішінде 3 жылдың көлемінде қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен олимпиадаға қатысып, өткен оқу жылында республикалық кезеңнің қола жүлдегері атандым. Бұдан бөлек эссе байқаулары ғылыми жобаларға да қатысып, жүлделі орындарға ие болдым. Лицей бізге білім жолында ғана емес, шығармашылық, адами тұрғыда дамуға да өз ықпалын тигізді. Соның ішінде лицейіміздің өзін өзі басқару ұйымы, жасылан ұйымы үлкен жауапкершілікті сезініп, көшбасшылық қасиеттерімізді шыңдаса, біздің талантты алғыр оқушыларымыз жарыса оқуға үнемі ізденіс үстінде болуға үлкен болатын. Сонымен қатар лицейіміздің интернаты да біздің жақсы қасиеттерді бойымызға сіңіре өсуге, тұлғалық дамуымызға өз көмегін тигізді. 7-ші сыныптан бері лицей интернатында тәрбиеленіп жатқандықтан интернатымыз оқушының еш нәрсеге алаңдамастан сапалы білім алуына жағдай жасап отыр деп нық басып айта аламын. Интернат осында жатып оқитын балалардың екінші үйі іспетті. Бұл жерде күнделікті өмірге қажеттінің бәрі бар. Оқушылар сабаққа әзірленеді, кітап оқиды, әртүрлі шараларға қатысады. Бір сөзбен айтқанда, бос уақытын тиімді өткізеді. Ең бастысы ішкі тәртіп сақталуға тиіс. Балаларға арналған жатын бөлмелер, тұрмыстық бөлмелер және балаларға демалатын демалыс бөлмелері бар. Интернат бұл балаларды бір-бірімен жақсы қарым-қатынас жасауға, бауырмалдыққа, жауапкершілікке тәрбиелейді. Ата-аналарынан алыс жүрген балалардың ең алғашқы тәрбиесі бұл отбасынан алынатын болса, кейін бұл тәрбие үрдісі мектеп тәрбиешілері арқылы жалғасын табады. Күні бүгін мектеп-интернатта 72 оқушы оқып тәрбиеленуде.
Жалпы мектеп интернат жатаханасы оқушылардың білім тәрбие алуына толықтай жақсы қамтылып жасалған. Мектеп интернат оқушыларының сабақтан тыс бос уақыттарын тиімді ұйымдастыру мақсатында интернатта тәрбиелік іс-шаралар өткізіліп отырады. Интернат оқушылары түгелдей үйірмелермен қамтылған. Жалпы осы мектеп интернатта тәлім тәрбие алған шәкірттеріміз бүгінде еліміздің елеулі дамуына өз үлестерін қосып, әртүрлі салаларда қызмет атқаруда. Біріккен бітірет, ұйымдасқан ұтат. Қазіргі таңда Жеңіс Меңдіғалиұлы басшылық ететін ұжымның бірлігі бекем, тірлігі тиянақты. Құрылғанына 30 жыл толған білім ұясы алдағы уақытта да биік белестерді бағындыра бермек.